Малдың шығыны 1000-ден асып кетті қазір. Есебі мынау неде әкімшілікте тұрған шығар. Бірақ біздің осы шаруашылықта ынтымақта қазір 500-ге барып қалды. Мен де 150-ге барып қалдым, көбелесі бір отыр кетті. Басқа әр жерде 20 шақты жерде шықты қазір. Диагноз жоқ. Ай, бір 5 түрлі ауруды айтып бізді жындырып жіберді ғой. Шығын болған мал басына төленетін өтемақы жөніндегі мәселе әлі өз шешімін тапқан жоқ па? Себебі тәуелсіз бағалаушыларды шақырып отырық, солар өз есептерін бергеннен кейін шешіледі ма деген ойдамыз. Бұл дәріні пастереллезге қарсы деп егіп атырмыз. Бірақ бірнеше түрлі ауруға ем болады деп жазған мынада. Салмонеллезге де, пастереллезге де, энтеротоксамияға да үшеуіне де әсер етеді деп жазған. Мынада. Оған енді сенімдісіз бе сіз? Егіп көреміз қандай болатынын, несіне қарай. Мынаны бір 5 қойға егіп бөлек көреміз. Мынаны 5 қойға жалып көреміз. Эффекті бар ма, жоқ па? Бәрібір өліп жатыр ғой. Көрейік. Енді қазір мал өлімі тоқтады ма? Соны толық айтып беріңізші. Мал өлімі осыны айта алмаймыз. Тоқтады десең, екі күннен кейін қайтадан басталады. Айдаш кел, айдаш кел, шыға көрейік.